Мә, бүгін тағы да жолым болмады, мә. Шаршап кеттім уже. Так, жительдерге не бетіммен барамын қазір мен? Так, жительдер, короче, бүгін менің тағы да жолым болмады. Бүгін ешқандай изумруд таппадым мен тағы да. Жительдер, өкінішті жағдай болып тұр, өте өкінішті. Мә, өте обидно болып тұр мынау ше. Так, жительдер, сендерге айтып жіберейін. Короче, мен шахтадан түк таппадым, дым изумруд, алмаз таппадым мен. Тек осындай мусорлар ғана таптым. Флекси, онда біз деген ауылда көшеміз, иә ма? Біз деген бұл ауыл болды, бізге қалма болмайды. Так, жительдер, қумаңдаршы, қайдағы көшкен? Қуасыңдар ма сендер? Не істейсіңдер көшкенмен? Флекси, ренжіме, біз енді көшеміз. Так, бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, көріп тұрғандарыңдай, видеоның басында көрген шығарсыңдар, иә? Жительдер, достар, біздің ауылдан көшеміз деп жатыр. Не деген, неге десеңдер, өйткені біздің ауылда, достар, изумруд жоқ. Қазір мен сендерге шахтамды көрсетіп жіберейін. Ешқандай изумруд таппадым. Так, осындай железо. Так, достар, енді бұл железо енді табыла береді ғой, оп-оңай. Так, достар, міне қанша қазайын, ешқандай изумруд таппадым, достар. Е, ал изумруд емес, алмаз. Достар, енді біз не істейміз? Изумруд деп қуып жатырмын ғой. Так, давайте, достар, қазірден бастап каналға жазылып, лайк басып, және осы видеоны, достар, өтініш соңына дейін көрейік. Маған, достар, үлкен көмек болатын еді. Так, достар, ема, енді не істейміз, достар? Енді мына алмаз табылмаса, жительдер ауылдан көшеміз дейді. Енді не болса да, достар, мен енді жительдерді ауылда қалдыруым керек. Так, достар, қазір мен киркамды салып жіберейін осы жаққа и қазір тез-тез огородымды жасап отырайын. Так, достар, сендер құртпай осы видеоға лайк басып және каналға жазылып, және осы видеоның соңына дейін көрейік. Достар, менің жаңа каналымда еще тағы да өте керемет видеолар шыққан болатын, соның бәрін көріп кетейік, достар. Достар, сосын менің каналымда актив түсіп бара жатыр, өтініш, достар, активті көтерейікші. Ема, маған, достар, просто обидно да, жаман обидно. Қанша қиналып видео түсіремін, бірақ просмотр, достар, өте аз. Так, достар, сендерге менің видеоларым өзі ұнай ма? Достар, ұнайтын болса, комментке жазып кетейік, ұнайды деп. Ал ұнамайтын болса, достар, қалай түсірсем болады, соның бәрін жазып кетейік. Так, все, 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 осылай. Достар, сосын мен қалай ойлайсыңдар, тағы бір канал ашып, Бедварс түсірсем, қалай ойлайсыңдар, достар? Мен че-то өзім Бедварс түсіргім келіп жүр. Бедварс енді өте қызық ойын деген ойдамын. Өзіме қатты ұнайды, достар, сендерге ұнай ма? Дейлин дейтіндерден көретін шығарсыңдар, иә? Бедварсты. Так, достар, мен осылай огородымды болдым, әңгіме айтып отырып, мә, қалай істегенімді ұмытып кеттім ғой. Так, осылай бәрін қойып жібереміз. И все. Так, достар, бұлай болмайды. Мен жительдерден де, достар, ауылда алып қалуым керек. Так, жительдер, енді сендер не істейсіңдер? Не істегенде, Флекси, біз енді көшеміз, енді қайтеміз? Ренжіме сен, біз енді басқа ауылға қарай көшуіміз керек. Так, достар, мен ондай болса, давайте өзім бір ауылға көшемін да, и сол ауылды мен, достар, алмазбен жасайтын боламын. Қазір мен, достар, креатив сатып алған болатын мерден, яғни, и сол креативпен мен енді алмазный деревня жасайтын боламын, достар. Ойлаңдаршы, алмазный деревня, ол дейтін енді өте керемет деген ойдамын. Так, осылай, достар, мен қазір креативке болайын. Все, креатив болдым мен. Так, все, достар, жительдер енді басқа ауылға көшуі мүмкін. Ал, достар, енді кеттім мен. Так, осылай, осылай боламыз. Так, так, и кішкентай қалды. Уф, все, достар, наконец-то, достар, көріп тұрғандарыңдай, мен өзім ауылды деревня қылған ой, алмазный, короче, қылған болатын, иә, достар. Так, жительдер, короче, басқа ауылға, достар, кетіп қалды. Қазір мен енді, достар, жительдерге звондауым керек, өйткені, яғни, енді жительдер қайтып келсе болады, достар. Мен өзіміздің ауылды алмазный қылтқан болатын. Енді қараңдар, қанша жерді қазсаңдар да, алмаз шыға береді. Енді, достар, жительдер енді уайымдамай өмір сүретін болады. Өте керемет болады енді, достар, жительдер енді ешқандай ауылға көшпейді. Так, қазір мен, достар, жительдерге звондап жіберейін. Так, так, достар, сендерге қалай алмазный деревня ұнап тұр ма, достар? Өте керемет шықты деген ойдамын. Так, қазір мен бүйтемін да бұны. Так, не істеймін мен? На. Қазір, так. Өзіме, достар, мен алмазный меч и броняларды, ой, бронялардың бәрін алып алайын. Өйткені маған ол керек қазір. Стойка алып алайын, мен стойка керек қой бізге. Ей, все. Так, осылай сындырамыз сундуктың бір жағын. И, достар, мына алмазный броняның бәрін қойып қоятын боламыз. Енді, достар, алмазный деревня болғасын, енді алмазный ауыл болғасын, енді біз бүкіл затты алмазный қылдыруымыз керек, достар. Өте керемет болады бұл. Так, все болды. Так, мынаның бәрін өйстіп қоямыз да. Все болды. И осылай, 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 и все болды, достар. Сендерге қалай, ұнап тұр ма? Ей. Так, достар, давайте каналға жазылып отырайық. И мына тамақтардың бәрін салып қояйық. Достар, ойлаңдаршы, біздің ауыл енді Майнкрафттағы ең номер бірінші ауыл болады. Өйткені біз ең бай ауыл боламыз, себебі біздің жеріміздің бәрі алмаздан жасалған болатын. Так, достар, қазір мен енді мына жеріме, достар, енді жительдерге керек бір заттар салып қояйын. Яғни тегін салып кететін боламын, достар. Ешқандай ақшаға сатып алмайтын емес, ол тегін. Мынау дейтін енді тема ауыл болайын деп тұр ғой енді. Бұндай ауылды, достар, мен Майнкрафтта көрген жоқпын. Сендер көрдіңдер ма? Мен, мысалы, өзім, короче, көрген жоқпын. Так, осылай, бірақ броняның бәрін қойып жібереміз. Так, осылай, осылай, осылай. Так, все, болды. И так, осындай алмазды аламыз. Так, алмазный блок. Все, болды. Алмаздарды, достар, осылай қойып кетеміз. Яғни ақшасы жоқ жительдер осы жерден алып кететін болады, достар, бәрі тегін. Сендерге, достар, осы ойым қалай, сендерге ұнап тұр ма? Так, қазір мен, достар, жительдерге звондап жіберетін боламын. Так, все. Так, достар, жительдерге звондап болдым. Так, ох, ема, достар, жительдер уже келген ғой. Так, жительдер, сендер қалай келіп үлгердіңдер? Е, Флекси, сен, мә, сен өте керемет адам екенсің. Біз деген ауылда дейді алмаз не қылыпсың ғой сен. Так, енді осындай ғой. Сендер, главный, көшпесеңдер болды ғой. Прикинь, достар, жительдер дейтін бір секундта ұшып келді ғой. Мә, мықты жительдер дейтін осындай ғой енді. Телепорт жасай ма, бірдеме? Так, мен, достар, сосын каналымда қыздар көп көре ма, әлде ұлдар көп көре ма? Просто көрсем мен, так, мынаның бәрін жительдерге лақтырып жіберейін. Так, просто, достар, андай да, каналымда мен көбінесе қыздар көретін сияқты ма, қалай, статистика сондай болып тұр ғой. Так, бәрін, достар, осылай лақтырып шығатын боламыз. Так, осылай, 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 осылай. Все, достар, бүкіл алмаздың бәрін лақтырдым. Так, енді, достар, сендерге енді видео ұнады деген ойдамын. Осылайша, достар, біз ауылды дейтін алмаз қылған болатынбыз. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.